Биыл облыста 756 мың гектарға егін егіледі. Қазіргі таңда дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Шаруаларға қажетті тұқымның 88% қоймада әзір. Ал қалғаны егін науқаны басталғанша жеткізіледі деп жоспарланған. Былтыр аймақта 747 мың гектарға егін егілген, ал биыл одан 10 мың гектарға артық болады деп күтіледі. Оның ішінде 446 мың гектарға дәнді дақыл, 62 мың гектарға майлы дақыл, 237 мың гектарға мал азығы, 11 мың гектарға картоп егілмек. Бүгінгі күнге бұл көлем толығымен министрліктің ауыл шаруашылық министрлігімен бөлінді. Шаруашылықтарға дизель отынын жіберу мақсатында екі оператор анықталды. АЗС лидер және батыс жер жауапкершілігі шектеулі серіктестері. Шаруашылықтарға жіберу бағасы 1 литріне 249 теңгені құрайды. Қазіргі кезде көктемгі егін науқанына дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Шаруаларға барлығы 49 мың тонна тұқым қажет болса, қазіргі таңда оның 88% әзір. Қалғаны егіс жұмыстары басталғанша жеткізіледі. Сондай-ақ шаруалар тұқымды зертханалық тексеруден өткізуі тиіс. Барлық шаруашылықтар тұқымды міндетті түрде экспертизадан өткізу керек. Бүгінгі, яғни бүгінгі тапсырылған жағдай бойынша тұқымдардың 96% кондициялы болып табылады. Облыс бойынша бізде Қазагрекс акционерлік қоғамының филиалы тұқымдарды тексеру жұмыстарымен айналысады. Бұл, яғни бізден бюджет қаражаты есебінен жүргізіледі бұл жұмыстар. Сондықтан да барлық шаруашылықтардан осы егіс жұмыстары алдында тұқымдарды тексеру қажеттігін назарға саламыз. Биыл аймаққа 7200 тонна дизель отыны бөлінді. Бұл 400-ден астам шаруа қожалығына беріледі. Сонымен бірге егіс жұмыстарына 1-6 мың бірлік трактор, 100-ден аса егіс кешендері, 1-3 мың тұқым-тұқым сепкіштер және 1-6 мың жер өңдеу техникалары қатысу жоспарланды. Бүгінгі техникалардың дайындығы 85% құрайды. Кең дала бағдарламасы аясында өңірге 2,3 миллиард теңге қаражат бөлінді. Бүгінгі күні шаруалар 1,1 миллиард теңгеге өтінім білдірген. Өтінім қабылдау әлі де жалғасып жатыр. Сондай-ақ өсімдік шаруашылығын субсидиялау мақсатында аймаққа 1,1 миллиард теңге қаржы қарастырылды. Эльмира Көшекбай, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.